Қазақстан Азия құрлығындағы көшбасшы мемлекет. Кіндік Азияның төрт мемлекетінің Өзбекстан, Түркменстан, Тәжікстан, Қырғызстанның жалпы ішкі өнімін қосқанда 81 миллиард доллар. Ал бір Қазақстанның ішкі жалпы өнімі 230 миллиард доллар. Яғни үш есеге көп. Бұл еліміздегі жасалып жатқан түрлі бағдарламалардың жемісі дейді бүгін президентті ұлықтау сәтіне қатысқан академиктер мен қоғамдық бірлестік өкілдері. Қазақстан қоғамы қалай өзгеру керек? Ұлт модернизациясы қалай жүру керек? Бұл тұрғысында елбасы өте жақсы бағдарламаны баяндады. Ол мына Қазақстанда әр қарай толерантты болу, зайырлы мемлекет құру, енді барлық Қазақстан тұратын этностардың осы мемлекеттің ішіндегі өзіне қажетті тапқан жетістерге қолы жету мүмкіншілігі бірдей болу керек. Бұл тарихи сәт, сондықтан біз қазір ең әуелі өзінің айқын жеңісімен жетіп, елінің алдында ант берген елбасыны құттықтағымыз келеді. Ал елбасымен бірге біз елбасыға сеніп, өзінің осы бір кезеңде тарихын, тағдырын қайра сол кісінің қолына тапсырған қалың Қазақстан жұртшылығын, қазақ елін, қазақ халқын құттықтағымыз келеді. Біз тарихтың жаңа кезеңінде тұрмыз, жаңа бетін ашып отырмыз. Сол халқымыздың кемеңгерлігін тағы да дәлелдеді. Елбасымызды құттықтаймыз, халқымызды құттықтаймыз осындай жеңісті қуанышты сәтпен. Высшее учебное заведение Казахстана. Елдің болашағының жарқын болуы үшін істелінетін шараларды бүкіл жоғары оқу орындары қолдайды. Президенттің бүгінгі тапсырмаларының ішінде жастарға, студенттерге, жоғары оқу орны түлектеріне тұрақты әлеуметтік жағдай қарастырылатыны айтылды. Бұл олардың болашағы үшін жаңа қадам болмақ. Жастардың мұндай салмақты бағдарламаларға қатысуы олардың азаматтық жауапкершілігін арттырады. Мемлекет басшысы ұсынып отырған 5 институционалдық реформа еліміздің бүгінгі даму қарқынын сақтап қана қоймай, еселей түсудің басты жоспарына айналар хақ. Атап айтқанда, заманауи мемлекеттік аппаратты қалыптастыру, экономикалық бағдарламалардың тиімді жүзеге асуын және мемлекеттік қызметтерді сапалы ұсынуды қамтамасыз етеді.